Түркияның Истанбул қаласында жаяу жүргіншілерге арналған көпір құлап, екі адам қаза тапты, тағы төрт адам түрлі жарақат алды. Полицияның мәлімдеуінше апат барысында қаланың Авджилар ауданындағы көпірге мұнай өнімдері тиелген жүк көлігі келіп соқтығысқан. Абырой болғанда оның соңы өртке ұласқан жоқ деп хабарлайды төтенше жағдай қызметі. Қазір аталған көпір орналасқан жердегі күре жол уақытша жабылып, көлік қозғалысы тоқтатылды.